Алматы облысы Қаскелен қаласында мектеп білімгерлері арасында мақал-мәтел тұрақты сөз тіркестерінен жарыс өтті. Аудан әкімінің алғы сөзімен ашылған шара көрермендердің қошеметіне ұласты. Мұнда Алматы қаласының бірнеше мектептерінен оқушылар келіп сайысқа түсті. Бұл мақал-мәтел сайысы осы Қаскелен қаласындағы музейіміздің директоры Серік Қалиевтің бастамасы болатын. Тіліміз қазір енді шұбарланып баратыр ғой енді. Жасыратын жоқ, мектеп оқушыларының арасында да орысша көп сөйлейміз. Сондықтан бұл біріншіден тіліміздің шұбарланбауына, екіншіден балалардың кітапқа деген қызығушылығын артып жатыр. Бұл кісі осындай үлкен ойды салып, жобаны бастап, аудандық әкім қолдап, керемет осындай ауданымызда сайыстың өтіп жатқан жайы бар. Елбасымыз болашаққа бағдар, рухани жаңғыру мақаласында ізгі қасиеттерді қайта тірілтуіміз керек деген. Ұйымдастырушылар елбасының осы мақаласын негізге ала отырып, бұл сайысты барынша өзгеше өткізуге тырысқаны көрініп тұр. Іс-шараның жоғарғы деңгейде өтуіне себепкер болған ақын Серік Қалиевке жұртшылық шексіз алғысын білдіріп жатты. Мақал дегеніміз не? Бұл бүкіл қазақтың қадір қасиетін, ұлтының кім екенін көрсететін даналықтың сөлі. Біздің ұрпағымыз даналыққа сусында керек. Мен осы тұрғыдан келген кезде мақал жарысын бізге берер көп. Ал қазір қарқын өте мықты. Айтып отырмын, бағана сөзім басында айтып кеттім. Кейбір мақалдарды өзім жазып алып отырдым. Көрермендерге түрлі жұмбақтар жасырылып, сыйлықтар таратылды. Мектеп жасында болса да, әр қатысушының қазақ тілін терең білетіні көзге көрініп тұрды. Мақал-мәтелді жаттау арқылы өз өміріне өнеге алғанын да жасырмады. Маған рухани жаңғыру аясындағы ұйымдастырылған іс-шара, яғни мақал айтыс іс-шарасы өте қатынады. Бұл іс-шарада адамның тіл байлығын және мақалға деген сөз тіркестерін үйретеді. Осындай іс-шаралар өте берсе жақсы болар еді. Жарысқа келгенде маған жеңсем де жеңілсем де маңыздысы ол қатысу болды. Мен мақал-мәтелдің санын санаған жоқпын, мен көп мақал жаттадым, өзім білгенімді мына кітаптардан қарап, интернеттерден қарап жаттадым. Болашақты туыстап, тұлпар мінетін ұрпақ тәрбиелеу үшін қазақылығы қанынан, дәстүрді сүйетіні жанынан көрініп тұратын жастардың жолына қарауымыз керек. Ал мақал-мәтел қашанда қара сөздің мәйегі, елдігіміздің дәйегі болып қала бермек. Медет Жұмабаев, Айдос Ақмырза, Асылер Жұмадуллаев, Асыл Арна.